Арман қадырлы көрермен, тікелей эфирде біздің инвестор бағдарламасының арнайы шығарылымы бүгінгі санымыз Түркістанда өтіп жатқан халықаралық инвестиция және туризм форумына арналады. Ендеше спикерлерімізбен таныс болайық. Әлішер Рүстембек Мырза, Мегагат компаниясының директоры, және де екінші спикеріміз Қытайдан келген Шуши Мин Мырза, газ қазандықтары қондырғыларын шығаратын компанияның директоры, басшысы. Қош көрдік. Алғашқы сұрағымыз, Әлішер Мырза, өзіңізге болмақ, еліміздегі жобалармен өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Қазіргі таңда соңғы жобаларыңыздың қатарында мынау Арыс қаласында салынып жатқан транспорттық логистикалық орталықты білеміз. Жалпы осыдан өзге басқа инвестор жобаларыңыз туралы өзіңіз толығырақ айтып берсеңіз біздің көрермендер үшін. Рахмет. Ақтидар, қазір біз Түркістан облысы Арыс қаласында кезекті жобаларымызды іске асырып жатырмыз. Олар ең алдымен қазір Қазақстан Республикасының президенті 2023 жылы 1 қыркүйекте өзінің мемлекеттік жолдауында стратегиялық маңызы бар міндеттердің бірі көлік-логистикалық саланың әлеуметін одан ары мықты атқару деген болатын. Біз осы жолдауға сүйене отырып, қазіргі таңда 9 жол торабы Орта Азия қақпасы Арыс қаласында үлкен көлік-логистикалық орталықты құрған болатынбыз. Ол 17 000 квадрат, 500 вагон сыйымдылығы бар үлкен международный класс А дейді ғой, яғни евростандарт бойынша қойма соқты. Қазіргі таңда жұмыс 99%-ға бітті. Жақын арада облыс әкімін шақырып, біз ресми ашылу салтанатын жасайтын боламыз. Бұның әлеуметтік қандай себептері бар дейтін болсаңыз, жалпы мынау Қазақстанның логистикалық саласы транзиттік әлеуметін біз қарқынды пайдалана отырып, батыс пен Қытайды байланыстыра отырып, одан бөлек солтүстік пен оңтүстікті байланыстырып, Ресей, Өзбекстан және Орталық Азия мемлекеттеріне тауар сату айналымын жоғарта түсіреміз. Түсінікті. Ал енді бүгін мынау форумның аясында өздеріңіз Шуши Мин Мырзамен келісімге келген екенсіздер, яғни бұл газ қондырғыларын шығару өздеріңіздің жоспарларыңызда бар ма? Қалай? Жалпы біздің мекемеміздің жалпы саясаты, біз сауда-саттықпен айналысамыз. Сауда-саттықпен айналыса отырып, әрбір сатқан дүниеміздің, сол дүниенің зауытын отанымызға алып келу, оны жергілікті өнім ретінде шығару, ол біздің компаниямыздың басым мақсаты. Сол секілді қазіргі таңда Арыс қаласында бізде үш ірі жобамыз, өндіріс бойынша үш ірі жобамыз бар, істеп жатыр. Және де одан бөлек міне енді Түркістан қаласында Браунфилд дейді ғой, промышленный парк. Сол жерден біз жер алып, мемлекеттік органдармен бірге, яғни СПК-мен бірге, біз қазір осы Шуши Мин Мырзамен біз газ қазандықтарын алған құбырларды шығарайын деп жатырмыз. Ең қызықты жайт, қазіргі таңда Қазақстан Республикасында газ қазандықтарын шығаратын өндіріс жоқ. Біз енді осы өндірісті бастасақ, Құдай қаласа, бірінші боламыз. Түсінікті. Ал енді неліктен нақты бұл компаниямен келісімге келдіңіздер? Және бұл компанияның тарихы туралы Шуши Мин Мырзаның өзі айтып берсе. Шудо, тасян ваниса. Не дейтсілай туарди станжоу. Рахол тады вентиши. Не сихуан ма туарди станжоу? Сихуан. 就是我来介绍一下，是吧？非常感谢安利先生把我带到这个美丽的土耳其斯坦州。这里，从我跟安利先生认识之后，他极力的推荐我们来这个土耳其斯坦州投资。我跟他第一次来的时候，感觉这个城市很漂亮。后期通过他的介绍，州政府的。 招商引资的这些政策，包括也认识了一些在这边已经落地的中国企业。我感觉这个土耳其斯坦州，对这个招商引资的推广力度很大，而且给的外商的政策都是挺好的，非常优惠的。我感觉这个地方，来这个地方投资，对于说我们做电器行业的，是一个很好的选择。 Шуши Мин Мырза айтып жатыр, ең алдымен Түркістан облысына
әкіміне, Түркістан облысының халқына үлкен алғысымды білдіремін дейді. Осындай керемет форумды ұйымдастырып жатсыздар. Одан бөлек Али Мырзаға да рахметімді айтамын дейді. Осындай Түркістан облысының мүмкіншіліктерімен таныстырып жатқанына. Түркістан облысының жалпы әлеуметтік көрсеткіштері, инвестициялық тартымдылығы өте жоғары деңгейде дейді. Біз өзінің компаниясы осы Түркістан облысын таңдап отыр. Жалпы бұл кісі қазір тек қана Қазақстанда емес, жалпы Орта Азияда бизнес жасап жатқан кісі. Енді бізде былайша айтқан кезде конкуренция бар ғой, қасымызда көршілес мемлекеттермен деген сияқты. Бәсеке өте жоғары, инвестор тарту мақсатында. Енді бұл кісінің көңілі осы Түркістан облысына түсіпті. Ал егер бұл кісінің компаниясы туралы айтатын болсақ, бұл кісінің компаниясы Гуандун өңірі, Гуанчжоу қаласының жанында орналасқан заводы. Қазіргі таңда жылына 30 мыңға жуық газ қазандықтарын өндіреді. Одан бөлек жалпы өзінің айтып атқан сөзінде газ қазандықтарынан да басқа өндірістерді алып келу керек деп жатыр. Орта Азияда біз мықты компания болуымыз керек деген ниетте отыр. Өздерінің осындай алға қойған мақсаттары бар ғой демек. Мынау бу газ қондырғыларын шығаратын қазіргі зауытта қанша адам Қытайда жұмыс істейді екен? Қазірден де мен бұл кісінің заводына барғам. Өзіңіз болдыңыз ғой демек? Мен өзім болдым. Өндіріспен таныстыңыз? Өндіріспен танысты. Жалпы тек қана мен ғана болған жоқпын. Бұл зауытта біз Түркістан облысының әкімімен Дархан Амангелдіұлымен бірге біз Қытайға бір емес бірнеше рет іссапарға барған болатынбыз. Сол кезде біздің басты мақсатымыз осы Түркістан облысына инвестор тарту. Біз әртүрлі компаниялармен жолықтық, әртүрлі әкімшіліктермен жолықтық. Мысалға бүгін Хубей провинциясының әкімшілігі және олардың бизнес өкілдері келді. Шансимен де жолыққамыз, Хубей және де тағы басқа өңірлермен біз әртүрлі компанияларға кіріп, осы Түркістанның мүмкіншіліктерін көрсетіп, логистикалық потенциалдарын көрсетіп, бұл кісілердің де заводына барып, басқа да кісілердің заводына барып, біз танысқан болатынбыз. Енді былайша айтқан кезде қанжығамыз майланып, осы кісімен елге оралдық, осы кісі өзі ниеттенді, қазіргі таңда бізбен жұмыс істеуге жақында ғана мемлекет басшысымен кездесті. Ендігі кезекте мынау отандық өнімді ары қарай дамытсақ деген осында бір жақсы ниетіміз бар. Жалпы Қытай әлемдік фабрика. Өндіріс ретінде әлемнің алдына шығып кеткені бесенеден белгілі. Енді демек осы елдің шығарып жатқан тәжірибесін, мынау өндіріс саласындағы, өнеркәсіп саласындағы тәжірибесін қолдана отырып, біздің Қазақстанға біртіндеп технологияны әкелу ғой. Я түсінуім бойынша, осылайша отандық өнімнің экспортын жоғарылату. Өте дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда Қытай Халық Республикасы әлемдегі гегемон экономикалардың бірі және де әлемдегі нөмір бірінші экспорттаушы мемлекет. Бұл мемлекетте 100%-ға қамтылған бүкіл сала. Сол себепті біз Қытай халқынан үйренеріміз көп. Бұл кісілердің технологиясын алып, тәжірибесін алмасып, қолымыздан келгенше бүкіл жақсы жақтарын бойнымызға сіңіруіміз керек деп ойлаймын өзім, жеке басым. Түсінікті. Ал енді келесі сұрағымыз Шу Шимин Мырзаға болмақ. Бүгінгі форумнан алған әсер қандай? Тағы да басқа мынау бу газ қондырғыларын шығарудан өзге қандай потенциал көріпті Түркістандағы бизнес климат жайлы? Окей. Ташо динчен де жанхой цымыян, не сихуама, ранхо не дзеды цымыян, не сянкайшы, беды гонгчама, тады вэнтиш. Во ганчжэ, динчен де жанхой, за тузе Сытанчжу, цыгэ жанхой шы кайда хэн чэнгонг да, тамэн со сянчуан да жэнцэ, бога сиял жаушан инцзэ де сянму, 从农业到工业，包括是矿，我听到了有，这个对中国的投资来说，应该是很有吸引力的。我们是做电器行业，本来我跟阿林先生也讲过，我了解到哈斯克目前没有一家知名的电器公司。我的期望是我们在这里，跟阿林先生合作一起。 Айтады, ең бастысы мына бүгінгі форум өте керемет жоғарғы деңгейде өтіп жатыр дейді. Тағы да Түркістан облысының әкімшілігіне алғысын айтып жатыр.
мондай деңгейде болады деп ойламадық дейді. Жалпы Хубей провинциясы, мен өзім осы Хубей провинциясында туылғам дейді, бірақ қазір оңтүстік өңірде өмір сүрдік Гуандун провинциясында. Жалпы дайындық, өтіп жатқан уровень өте жоғары дейді. Көптеген мағлұматтар алдық, Түркістан облысының басқа да қырынан көрдік дейді, мүмкіншіліктерімен таныстық дейді. Одан бөлек қазіргі таңда сіздің сұрағыңызға жауап ретінде, қазіргі таңда Қазақстан Республикасында газ қазандықтары, электрлік тауарлар шығаратын зауыттар жоқ дейді. Біз мұны газ қазандықтан бастағаннан кейін, одан кейін газ плиталар бар, тефальдар бар, және тағы басқа сол сияқты жұмыстарды бастағымыз келеді дейді. Одан кейін бұл кісі жалпы өзі газ қазандықтарын жасайтын болғандықтан, бірақ менің достарымда бар, басқа да тірліктерді білет дейді, сол секілді уже цепная реакциямен шақыра береміз дейді барлықтарын. Түсінікті, түсінікті. Ал енді келесі сұрағымыз өзіңізге бағытталмақ. Мынау жаңа атап өттіңіз, кез келген бизнес жалпы сатудан басталады, сатудан басталып, оны локализациялау әрі қарай процесс жүре береді деп. Бизнестің басқа бағыттары туралы айтыңызшы өзіңіздегі. Жалпы біздің мекемемізде бизнес өзі әртүрлі бизнестер бар, логистика бизнесі, импорт-экспорт дейді, және өндіріс. Біздің мекеме осы үш салада да бар. Жаңа айтып өткенімізде логистикалық біздің әлеуметіміз өте жоғары, инфрақұрылымды біз өте жақсы инфрақұрылым жасадық Түркістан облысына, ең үлкен склад. Одан бөлек сауда саттықта да бізде неше түрлі тауарларымыз бар алып келетін. Яғни біздің жалпы компаниямыз өзі үш кәсіппен айналысады. Ол нефтехимия, одан бөлек азық-түлік тауарлары, ол бидай, күріш, және де тағы басқа қант деген сияқты. Осындай дақылдар бойынша. Дақылдар бойынша. Және де мына үшінші саламыз бізде мына құрылыс материалдары. Құрылыс материалдарының ішінде мына газ қазандықтары, керамогранит, тас және де басқа тауарлардың барлығы бізде бар. Мынау Түркістан облысында тағы да айтып кетейін, ойымды жалғастырып кетейін. Мынау агросектор бойынша біз қазір Түркістан облысында 9000 тоннаға арналған бидай сақтау қоймасын соғып жатырмыз. Бұл да біздің жалпы бидай азық-түлік өнімдерін Орта Азияға, Ауғанстан, Тәжікстан мемлекеттеріне экспорттауға мүмкіншілік береді. Бұл қойма қай ауданда, қай өңірде? Арыс қаласында, барлығы бір жерде бізде. Бұл қандай да бір үлкен тәуекел емес пе? Мысалы, бидайға арналған үлкен қойманы салу. Мәселен, солтүстікке салып жатса, жетпей жатады қоймаға тапшылық, сол жақта көбірек сияқты. Арысқа қалай салдыңыздар? Арыс бұл, айттым ғой сізге, 9 жол торабы. Біз бұл жерде Арыстың логистикалық потенциалына қаттырақ көңіл бөлуіміз керек. Себебі бұл Ресей империясында соғылды, бірінші іргетасы Ресей империясында қаланды. Түркістіктің бір жолағы болды ғой. Оны да кезінде Совет одағында болсын, Ресей империясында болсын, бекерден бекер істеген жоқ қой. Келісесіз бе? Сол себепті Арыстың негізі логистикалық әлеуметі Қазақстан Республикасы бойынша Арыс станциясы, ол ең үлкен узловая станция. Яғни ол дегеніміз логистикалық потенциалдың жоғарылығы. Демек, болашақты ойлап осылай жасадыңыздар ғой. Ал енді келесі сұрағымыз, жалпы мынау тәуелділікті азайту ғой, импортқа тәуелділікті азайту, сол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Демек, жаңа күріш, тағы да басқа дақылдарды шығарамыз деп айтып жатырсыз. Жаңағы бугаз қондырғысын өзінің әкелудің өзі де мынау сол тәуелділіктен құтылу ғой, бұлайша айтқан кезде. Жалпы қазіргі таңда мынау газ қазандықтары екі мемлекеттен көп келеді. Ол Ресей шығар? 90% ол Қытай, одан бөлек Корея мемлекетінен келеді. Негізгі газ қазандықтарының өзі атасы оңтүстік Кореяда. Оңтүстік Кореядан Қытай Халық Республикасы жаңағы үйреніп, олар қазір алдыға қарай шығып кетті, бірақ біздің нарқымызда, Орта Азия нарқында Қытайдың тауары өте көп, өте көп. Бағасы арзан шығар? Бағасы арзан, иә. Бағасы арзан. Себебі білесіз, Қытайда жалпы жұмыс күші өте көп болғандықтан, жұмыс ақысы арзан, және тағы басқа факторлар бар. Сол себепті Қытайдың тауарлары басқа елдерге қарағанда арзан кіреді. Түсінікті. Ал енді біздің елге бұл кісілер зауытын қойып жатқан жағдайда жұмысшылардың үлес салмағы қандай болмақ? Жалпы жұмысшыларды әрине бастапқы этапта мынау брейн дейді, милар біз Қытайдан алып келеміз. Ол үздік мамандар, саланың мамандарын біз Қытайдан алып келеміз, және де жергілікті жігіттерді үйретіп отырамыз. Біздің тәжірибемізде ол бар.
Мысалы, қазір Арыс қаласында бізде үш өнеркәсіп бар. Соның бір өнеркәсібіндегі жігіттер, мысалы, өзіміздің Қазығұрт ауданының жігіттері. Біз уақытысында ол жігіттерді Турцияға жіберіп, Түркия мемлекетіне жіберіп, оқытып, шоқытып, берғырай өзімізге алдырып, соларды маман ретінде дайырлап отырмыз. Жалпы бұл практикадан біздің мекеме өтті, білеміз. Сол себепті бастапқы бірінші этап біз осы кісілерден жақсы мамандарды алып, одан кейін өзіміз үйреніп, және өзіміздің ұсталарды шығарып отырсамыз. Ал енді осы орайда өздеріңізден қорытынды түйін сөз сұрамақпын. Шушы мен мырзадан да және өзіңізден де. Қорытындылай кете, жалпы мынау Түркістан облысының әкімшілігіне, оның ішінде Түркістан облысының әкіміне, Дархан Амангелдіұлына мен өте үлкен алғысымды білдіремін. Және де мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа үлкен алғысымды білдіремін. Себебі бізге мына Қытай Халық Республикасына есікті ашып берді. Бұл біз үшін, қазақ халқы үшін үлкен дипломатиялық жеңіс болды. Мына алдағы 3-4 жыл Қытай Халық Республикасымен өте қатты жұмыс жасайтын жыл. Енді кім бірінші осы Қытай Халық Республикасымен жұмыс жасайды, кім өздеріне инвестор табады, жоба табады, сол адамдар бірінші лекте ол жақсы нәтиже береді. Сол себепті осы мемлекет басшысына, облыс әкімшілігіне, облыс басшысына мен үлкен алғысымды білдіремін. Осында форумға бізге мүмкіншілік берген үшін. Енді біздің қонағымызға. Ташо Нио Педа. Суафа, шо? Да. Чон... 您应该接受。一开始阿里先生带我来投资斯坦，因为这已经第三次了。我看到每一次变化都不一样。从每次听到这边州长对这个招商引资对外国人来投资的这个政策，包括税收的优惠，我感觉这个投资斯坦，以后这个地方。 肯定会发展会越来越好。不管是从工业到农业，3-5年之后，估计他们会是哈萨克最有最好的发展，经济最好的地方。谢谢。 айтады, қазіргі таңда мен 3-ші рет Түркістан облысына келіп отырмын дейді, 3-ші рет. Қорытындылай кете, жалпы Түркістанның қонақжайлығына, халқының қонақжайлығына, мынау мемлекеттік мекемелердің қонақжайлығына өте тәнті разы болдым дейді. Мен сенем дейді, 3-4 жылда Түркістан облысы Қазақстандағы ең алдыңғы қатардағы облыстар болуына тілектеспін дейді. Сондай болады дейді. Көп-көп алғысымызды білдіреміз бізде бүгінгі сұхбатқа уақыт бөліп келгендеріңіз үшін. Ал қадірлі көрермен, біздің арнайы шығарылымда өз соңына келіп жетті.